Сөйдеги ифаданы қысаблайын. Косинус, арксинус, қарасым қырбар, минус арксинус, 4 тақсым 5. Мұнашы ифаданы садылаштырамыз, қысаблаймыз. Бұ ифаданы қысаблашы үшін керейлер, арксинус 40 тақсым қырбарыны артаблан бейгілейлік, арксинус 4 тақсым 5-ні бетаблан бейгілейлік. Бұқалда біз арфа беталар торысында көйдеген арсаларын біламыз. Alfa teng. Alfa birinchidan. Minus pi taqsim 2. Pi taqsim 2 oralig'iga tegishli. Va uni sinusi 40 taqsim 41 ga teng. Sinus alfa teng 40 taqsim 41. Endi beta to'g'risida nimani bilamiz? Beta ham mana shu oralig'iga tegishli. Arksinus bo'lganligi sababli. Минус пи тақсым 2, пи тақсым 2 оралығы кетегішті. Ва синус бетта 4 тақсым 5 кетейін. Мана бұй тейнелерін өзге мағын. Неманы топшымыз керек? Косинус альфа минус бетаны топшымыз керек. Яни косинус альфа минус бетаны топамыз. Тейн. Бұл үшін біз формула біламыз, күйдегі формуланы біламыз. Косинус альфа көпайтыру косинус бетта. Плюс синус альфа көпайтыру синус бета. Мана бұл формуланы біз біламыз. Шындан пайдаланамыз. Синус альфаның орныге 40 тақсым 41 жаза аламыз. Синус бетаның орныге 4 тақсым 5 жаза аламыз. Демек, косинус альфа білен косинус бетаны тапыш қалды қолаз. Косинус альфаның қандай қылып тапамыз. Косинус альфа тейін. Елді зостыда. Мана бұл ерді синус мұсбат әкен. Мұсбат дегені, демек, синус альфа бірінші шараке тегішілі екен. Демек, альфа, атаки бірінші шараке тегішілі, бірінші шарай бұршай екен. Чөнкі синус мұсбат болы етті. Төртінші шарайда манфи боларды. Демек, бірінші шарай болгарлығы сабаблы, косинус альфа мұсбат болады. Демек, күйдегі тейнлемәні азаламыз. Бәр минус синус квадрат альфа. Ана бұл тейнлігден косинус альфаны тапамыз. Тейн елді жасында 1 минус, синус альфа, тапамыз 40 тасым 41, 40-ның квадраты, минус 41-ның квадраты. О, 40-ның квадратыны, 41-ның квадратыны қысаблап тапшымыз мүмкін. Лекен, математике қысаблаш шағыдегі фәнмаз. Математике қысаблашыны саддалаштыры шағыдегі фән. Біз қазір біз күйдегі жүй ол тұтамыз. Тен, елді жасында, өмін махажы келтірсек, 41-ның квадраты минус 40-ның квадраты. Тақсым 41-ның квадраты. Тен, арабыны а квадрат минус б квадрат формулаға көрі көпайтушыларға жыратамыз. 41-ның квадратынан 41 шығады. Оп, елді жастында 41 минус 40 көпайтыру, 41 қошу 40. Бірінші ифада 1 кетейін, бұл 81 кетейін. 81-дан 9 шығады. Яғни 9 тақсым 41. Шүй орбан біз косинус альфаны таптик. Енді косинус бетаны тапамыз. Косинус бета. Оды шүй олдан пайдаланамыз. 1 минус синус квадрат бета формадан пайдаланамыз. Немай үшін берді плюс алдык. Синус бета мұсбат. Бета мана бұл арқа тегішілі. Мұсбат орғалығы сабаблы. Бета хан бірінші шарай бұрчағы болады. Бірінші шарайды косинус мұсбат болады. Демек, берді плюсін бұран алдык. Тен, елді жасында 1 минус, синус бетаның орынға 4 тақсым 5 жазамыз. 16 тақсым 25. Ән 16 білен 25 кішкі сабылар, бұны адыгіне қысаблап қойшымыз мүмкін. 25-ден 16-ден әрсек 9. 9 тақсым 25. 9-дан 3 шығады, 25-ден 5 шығады. Косинус бетаны қам таптык. Демек, косинус альфаның орныге 9 тақсын 41 жазамыз. Косинус бетаның орныге 3 тақсын 5 жазамыз. Ва мына бұл ифаданы қысаблап қойсек, жауап келіп шығады. Яғни косинус альфа минус бетаны тапқан боламыз. Қысаблаймыз бұл ифаданы. Ал 9 тақсын 41 көпайтыру
9 köpaytırı 3, 41 köpaytırı 5. Plus 40 köpaytırı 4, 41 köpaytırı 5. 5. Bu ham teng bo'ladi. 9 kere 3, 27 koşu 160. Mahrajda 5, 5 kere 4, 20. Bu 205 bo'ladi. Bir qo'shsak 87, 187. Taqsim 205. Shunday qilib, kosinus alfa minus beta, ya'ni mana bu ifoda 187 taqsim 205 ga teng ekan. Arctangles 1 taqsim 2 qo'shib arctangles 1 taqsim 3 ifodani hisoblaymiz. Shu ifodani hisoblaymiz. Bu ifodani hisoblash uchun arctangles 1 taqsim 2 ni alfa bilan belgilaydik. Arctangles 1 taqsim 3 ni beta bilan belgilaydik. U holda alfa va betalar minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oralig'iga tegishli bo'ladi. Demak, ularning yig'indisi alfa plus beta pi dan kichik chiqishi kerak. Chunki alfa pi taqsim 2 dan kichik, beta pi taqsim 2 dan kichik, ikkalasini qo'shsak pi dan kichik bo'ladi. Bu ifodani topish uchun biz quyidagi ifodani topamiz. Tangens alfa plus betani topamiz. Ya'ni mana shu ifodani tangensini topamiz. Bu tangens alfa plus beta uchun biz quyidagi formulani bilamiz. Tangens alfa qo'shuv tangens beta taqsim 1 minus tangens alfa ko'paytiruv tangens beta. Tangens alfa alfa mana bunga teng edi, tangens alfa 1 taqsim 2 ga teng. 1 taqsim 2 qo'shuv tangens beta chi? 1 taqsim 3 ga teng. Mahrajda 1 minus tangens alfa 1 taqsim 2, 1 taqsim tangens beta 1 taqsim 3. Absolyut mahrajini 6 ga ko'paytirib boraylik. Bu holda bu yerda 3, bu yerda 2 qoladi. Mahrajda 6 minus 1 qoladi. Bu 5 taqsim 5, bu ham 1 ga teng. Demak, tangens alfa plus beta 1 ga teng ekan. Bu yerdan biz alfa plus betani ola olamiz, topa olamiz. Alfa plus beta teng pi taqsim 4. Mana nima uchun pi taqsim 4? Birinchidan tangens pi taqsim 4 da 1 ga teng bo'ladi. Bu ifoda 0 dan katta. 0 pi oralig'ida tangens faqat pi taqsim 4 dagina 1 ga teng bo'ladi xolos. Shu sababli alfa plus beta pi taqsim 4 ga teng. Xo'p, shunday qilib javob bu ifoda pi taqsim 4 ga teng.